Ресейде топан судың беті қайтар емес. Жайық, Тобыл өзендерінің суы қайта-қайта көтеріліп, тұрғын үйлер мен жер алқаптарын шайып кетіп жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда 5 адам тасқынның құрбаны болған. Пәкістанда да толассыз жауған жаңбыр тасқынға ұласты. Табиғи апаттан жапа шеккен елдердегі ахуал жайлы әріптесім Әсия Нұрлыбаева баяндауға әзір. Әсия, қайырлы кеш. Сонымен жаңа атап өткен елдердегі ахуал қалай қазір? Кеш жарық қайрат, Ресейде Жайық, Тобыл өзені ернеуінен асып, қауіпті межеге жетті. Қазіргі күні құтқарушылар дамыл таппай, жапа шеккен тұрғындарды эвакуациялап жатыр. Сондай-ақ Пәкістан мен Оманда да осыған ұқсас жағдай, мұнда тасқыннан ондаған адам опат болған екен. Толығырақ шартарапта айтып берем. Жақсы. Ресейдің Орынбор және Ор қалаларында тасыған су сәл төмендеп, жағдай аздап тұрақтала бастағандай. Бірақ өңірде зардап шеккендерді құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Оған 4000-нан астам маман мен 1000-нан аса техника жұмылдырылған. Ал Іле ауданында керісінше ахуал күрделі. Соңғы бір тәулікте өзен 16 сантиметрге дейін көтеріліп, 10 метрге таяған. Қазір топан суды бөгеу үшін үйінділер төселіп жатыр. Апаттан зардап шеккен тұрғындарға өтемақы төлене бастады. Билік қолдау ең алдымен үйлері тұруға жарамсыз болып қалған тұрғындарға көрсетіледі деп отыр. Алдымен үйдің ауданы ескеріледі. Әрбір мәселе жеке қарастырылады. Баспанасынан айырылғандардың жартысынан көбі жеке сектор тұрғындары. Ал Қорғанда Тобыл суы тасып 7 метрден асқан. Қаладағы 300-ден астам тұрғын үй мен 700-ге жуық ауланы су басып жатыр. Саяжайлардың да жартысынан көбі су астында қалған. 13 000 тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Жағдайға байланысты аймақтағы республикалық маңызы бар тас жолдарды жабуға шешім қабылданды. Пакистанда бірнеше күн жалғасқан жауын шашын соңы тасқынға ұласып, 36 адам опат болды. Олардың дені шаруалар. Табиғат апатынан Хайбер, Пантунхва, Белуджистан және Пенджаб провинциялары қатты зардап шекті. Мұнда жүздеген үйді су басып, егістік алқаптары бүлінген. Қазір аталған өңірлерде төтенше жағдай режимі жарияланды. Синоптиктер батыс аймақтарда тағы жаңбыр жауады деп болжап отыр. Су тасқыннан адам шығынынан бөлек, мал қырылып, егістік алқаптар жарамсыз болып қалды. Қазір көптеген тұрғынға шұғыл көмек қажет. Өйткені жұрт тасқын кезінде қауіпсіз жерлерге көшіп үлгермеген. Қатты жауын-шашыннан оңтүстік батыс Азиядағы Оман елінде су басып жатыр. Әсіресе солтүстік аймақтарда жағдай күрделі. Мұнда табиғат апатынан 17 адам опат болды. Марқұмдардың көбі бала. Тағы 5 кісі із-түзсіз жоғалып кеткен. Үйлер қирап, көпір мен жолдар қатты бүлінген. Су басқан өңірлерден мыңдаған адам эвакуацияланды. Іздеу-құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Қайрат, әлемдегі табиғи апаттарға қатысты мендегі ақпарат. Осы сөз өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Әсия. Одан әрі жалғастырайық.